Перу астанасы Лимада медбикелер ереуілге шықты. Наразылық шарасына шыққандар биліктен жекеменшік ауруханалардың ашылуына рұқсат беруін сұрайды. Осыған байланысты ұлттық конгрестің арнайы заң қабылдауын талап етеді. Ақ халатты абзал жандардың айтуынша, халыққа алғашқы медициналық жәрдем көрсетілетін мекемелер жоқтың қасы. Ереушілердің айтуынша, елде шағын клиникалар ашылса, халықтың денсаулығы жақсарып қана қоймай, екі қолға бір күрек таба алмай жүрген мамандарға да жұмыс болар еді. Зойла Катрина. Конгрестің пленарлық отырысында жекеменшік ауруханалар ашуға рұқсат беріп, жаңа заң қабылдауын сұраймыз. Билік халыққа көмек көрсететін медициналық мекемелерді көбейту керек.